Шкода Рапид автокөлігі. Бұл көлікке біздер свечи зажиганиесін ауыстырғанбыз. Мотор жаңа, контрактный, 39 мың жүрген қозғалтқыш. Сондықтан бізге свеч алған болатын. Бұл өзінің Bosch свечалары болған. Bosch емес та, біз Дензо салған болатынбыз. Бұл қазір өзінікін Bosch, мынандай көк. Соны бір тексеріп көрейік. Давление де ұстамайды екен. Қарап көрейік, көрінсе, ішке қарай ұрып тұр. Негізінде мына свеча екі арада ұру керек. Бұл арада емес та, мына керамиканың өзінің ішіне қарай ұрып тұр. Сондықтан свеч замена. Екі түрі бар. Мына Иридиум ТТ, жаңағы Иридиум ТТ бізде 3,5. Бұл бізде 22 20 ТТ. Ал мынандай бар, бұлар бізде 3000-нан. Бұл қызыл коробкалар. Резьбасы қысқа. Осындайдан салған болатынбыз көлікке. Хабарласыңдар. Соңғы үш партия қалды. Мынау біздікі, жаңағы 2,20 ТТ. Соны қазір тексеріп жатырық. Бұл бізде четко жасап тұр.